24-ші жылдың қыркүйегінен бастап колледждің студенттерінің стипендиясы тағы да 50%-ға ұлғайтылады. Алғаш рет колледждер базасында 16 шағын кәсіпорын құрылып, 100-ден астам колледж өз өнімдерін саудаға шығарды. Қазіргі заманғы колледждер базасында 20 өңірлік IT хаб ашу бойынша жұмыс жалғасуда. Алдағы уақытта колледждер қаржыландырудың икемді моделіне көшуді жүзеге асыратын болады. Әлемдік WorldSkills қозғалысы аясында біздің еліміз халықаралық аренадағы өз позициясын тұрақты түрде жақсартып келеді. Барлық колледждерді цифрландыру мәселелеріне ерекше назар аударылады. Мемлекеттік қызметтер алуда тең мүмкіндіктер беру мақсатында оларды цифрландыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Жыл сайынғы негізде проактивті форматта электрондық диплом шығару мүмкіндігімен түлектердің тарихи деректерін цифрландыру бағытында жұмыстар жалғасуда. Колледждердің жоғары оқу орындарының ғаламдық онлайн зертханаларына қол жетімдікті арттыру бойынша шаралар қабылданып, кәсіби кадрларды даярлау сапасын арттыруға мүмкіндік туады.